армысыздар көрірмен, биыл соғыстың жылы болды бұл жағдай келесі жылыда жалғасатын сияқты көптеген елдер алдағы 2023 жылға әскерінің бюджетін арттырып қауіпсіздігін күшейтіп жатыр қазақстан өзінің әскери шығынын едәуір арттырды ақш Қытайсынды алып державаларда әскери бюджетін арттырып жатыр әскерге арналған шығыны ең көп ел ақыш болып қала береді әскеріне 2023 жылға ақыш 858 миллиард доллар бағыттайтын болды бұл сома конгресте мақылданды. биылғы әскери бюджеті 770 миллиард доллар болған әскерін қаржыландыру жөнінен ақыштан кейінгі орында қытай биыл қытай әскери шығындарына 229 миллиард доллар бөлген дегенмен халықаралық қауымдастық пен зерттеу институттары қытай әскери бюджетін едәуір азайтып көрсететінін айтады олардың есебі бойынша қытайдың әскери бюджетіндегі көрсеткішке шығынның үштен бір бөлігіне жуығы еңгізілмейтін көрінеді соны ескерсек қытайдың 2022 жылғы шығыны 300 миллиард доллардан асып жығылса керек ал 2023 жылғы әскери шығынын қытай күрт өсіретін болыпты себебі Тайван мәселесінің төңірегінде келесі жылы күрделі әскери жағдайлар туындауы мүмкін деген болжам бар тайваньды қорғау себебімен ақш қытайға қысымды күшейтетін болса керек бұл істе ақш жапония мен оңтүстік кореяның әскери әлеуеті жоғарылауына мүдделі ақш қытайдың тайваньға қарсы күш қолдануына жол бермеуге бекінген сол себеппен әрі ресеймен байырғы текетіресті ескерген жапония алдағы жылға әскерін күшейтуге мықтап кіріскен сияқты 2023 жылы бұл ел 320 миллиард долларды әскеріне жұмсайтын болды мұндай әскери бюджет жапонияның тарихында болмаған өйткені жапония екінші дүниежүзілік соғыстан кейін ешкінге қарсы соғыс ашпау жайлы қағиданы ұстанған тіпті мұны конституциясына еңгізген. сондықтан жапония ешқандай елге соғыс ашпауы мүмкін ал әскери бюджетін көбейткенін қорғаныс мақсатында деп түсіндіреді шын мәнінде бұл ел өзінің сыртқа айбатын күшейту үшін және дипломатиядағы салмағын арттыру үшін әскерін мұқтылауға көшті қазіргі күні жапония ресеймен шекарасындағы әскери құрылымдарының қару жарағымен мен әскер санын бірте бірте көбейту жоспарын іске асыруды бастады ал тайвань мәселесінде ақшты қолдап қытайға сез көрсету мақсатында көздеген 320 миллиард доллар жапония ішкі жалпы өнімінің бір пайызына тең екен 2024 жыл әскери бюджетін елу пайызға арттырмақ алдағы үш жылда әскери бюджет ішкі жалпы өнімнің екі пайызына жеткізбек мұны жапонияның премьер министрі елдің тарихындағы жаңа қадам деп атады жапондардың түсінігінде қытай ең қауіпті ел ретінде қарастырылады екен ал ресейге олар алаңдаушылық тудырушы ел деп қарайды қытайдың тайваньға агрессиясы жапонияның сол маңға таяу аралдарына қауіп төндіреді бұл жағдайда тайваньнан жапонияға экспортталатын технологиялық жартылай өткізгіштердің және танк мен мұнай тасымалының жолдары кесілуі мүмкін осыны болдырмау үшін де жапония үшін қытайға сес көрсететін және тайваньның мүддесін қорғайтын әскери қуат керек бірақ жапония әскери держава болуды мақсат етпейтінін айтыпты жапония әскери теңіз флотын әуе қорғанысын және зениттік ракеталық кешендерін күшейтпек бұл жұмыстарға жаңа технологиялар енгізуді көздейді жоғарыда ақш өзінің әскери бюджетін 858 миллиард долларға көбейткенін айттық бұл қаржыға әскери шығындардан бөлек ресейді халықаралық ұйымдардан және G20 құрамынан шығаруға байланысты жасалатын жұмыстардың шығынында да енгізіпті сонымен қатар ресейді тоқтатуға бағытталатын жұмыстарға әскери бюджеттің 6 миллиард доллары қаралған украинаға қосымша көмек үшін қыруар қаржы осы бюджетке енгізілген әскери бюджет техникалық қызмет көрсетуге әскерилердің киім мен тамағына әскери мақсаттағы шығындарға зерттеу мен тәжірибелерге атом энергетикасы саласын дамытуға әскери нысан құрылыстары мен әскерилерге арналған тұрғын үй құрылыстарына толып жатқан тағы басқа жұмыстарға бағытталған Ақштың ресеймен әскери салада араласуына 5 жылға тыйым салынды ақштың әскери бюджетіне ресейдің алтынымен соның ішінде ресейдің орталық банк резервіндегі алтын мен әлемнің әр елдеріндегі сауда жүргізушілерге қатысты санкция енгізу жұмысының шығынында енгізілген ресейдің газ мен мұнайын алатын елдерді азайтуға қатысты бастамалар мен жұмыстарды жүргізудің шығыны да әскери бюджетте қаралған орталық азия елдері де шама шарқынша әскери бюджеттерін артырып келеді қазақстанның әскери бюджеті 3,9 миллиард доллар болды өзбекстандікі 693 миллион доллар бірақ әскерінің қуаты жөнінен рейтингі бізден жоғары тәжікстанның әскери бюджеті 407 миллион доллар қырғызстандыкі 116 миллион түркменстандікі 90 миллион доллар ресейдің әскери бюджеті биылғы жылдың ішінде 3,156 триллион рубльден төрт триллион рубльге дейін көбейді